Ассаламу алейкум. Дәрет алу қиындау, су суық, нәскиге машық тарту тартсақ бола ма? Мына жерде бауырымыз сұрақ қойып жатыр. Нәскиге машық тарту дұрыс па дейді. Өйткені су салқын дейді. Құрметті бауырлар, Алла субхана ва тағала қолдарын қинауды қаламайды. Дініміз жеңілдіктен тұрады. Алла тағала Құран Кәрімде былай дейді: "Юридиллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср". Алла тағала сендерге жеңілдікті қалайды, сендерге ауырлықты қаламайды дейді. Бұл деген нәрсе, дінде жеңілдіктер бар. Әрине, ол жеңілдіктер әркім өз ойына алып, немесе әр жеңілдікті әркім өзі қабылдап, өз ойынша қабылдайтын нәрсе емес. Әрине, бұл жеңілдіктерді діндегі бізге түсіндіретін ғалымдарымыз бар. Міне, күн салқын болатын болса, ең алдымен адам баласы әлхамдулла қазіргі таңда нәскидің орнына өтетін мәселелер бар, жұқа мәселелер бар. Мысалы үшін, жаңағы діни басқарманың фәтуасында, мысалы үшін, болады деген жұқа мәселелер бар. Сол мәселелерге машық тартуға тырысу керек. Өйткені баршамызға белгілі, дәрет бұл намаздан келді. Білеміз бе? Намаз жәннәттен келді. Қарап тұратын болсақ, біз дәретті дұрыс алмайтын болсақ, онда біз намазды дұрыс оқи алмаймыз. Өйткені намаз дұрыс болмай қалады. Өйткені дәрет дұрыс емес. Мынау дәрет алған уақытта төрт ағза бар жуу керек болған. Бұл бет, қол, шынтаққа дейін бастың төрттен бірі машық тарту және аяқты тобықпен қоса жуу. Мен осы төртеу. Осы төртеу жуылмайтын болса, онда біздің дәретіміз дәрет емес деген сөз. Көрдіңіздер ме? Сол үшін бұл дәретке қатты мән беру керек. Ал енді нәскиге келетін болсақ, бізде кейбір жігіттер байқаймыз, мына жұқа нәскиге тіпті капронға да мәс тартсаң болады деп фәтуа берген жігіттерді, ғалымдарды естиміз. Шындығына келгенде бұл не? Бұл дұрыс емес. Нәскидің мына Ханафи мазхабының өзінде не төрт шарты бар. Нәскиге мәс тарту төрт шарты бар. Ең бірінші ол аяққа бейімделіп тігілген болу керек. Қазір бізде анау етіктің мына әсіресе военныйлар киеді ғой, ішіне шұлық дейді ғой, орап киеді. Бұған мәс тартуға болмайды. Өйткені ол мата, аяққа бейімделіп тігілмеген нәрсе. Сол үшін бірінші шарты аяққа бейімделіп тігілу керек. Екінші шарты бұл қалың болу керек. Қалың болу керек. Мынау мәс тартқан уақытта мына қолдағы су бірден аяқтың терісіне бармау керек. Және киген нәски қараған уақытта адамның денесіндегі және аяғының реңі, түсі қара ақ дейді ғой, білінбеу керек. Ал ең маңызды шарты бар, бұл бір фарсах шыдау керек. Жалаң аяқ жүрген уақытта бір фарсах 4-5 шақырымның арасы, енді бұл жерде өлшемде тартыс бар, алайда 5 шақырым деп алатын болсақ, сіз жаңағы нәскимен 5 шақырым жүрген уақытта нәскиің жыртылмау керек. Соған жарамды болу керек. Сонда нәски болатын болса, ол нәскиге болады. Ал енді ол шарттар жоқ нәски болатын болса, онда ол нәскиге машық тартуға болмайды. Өйткені мынау нәскиге машық тартуға болады деген ғалымдарға қарайтын болсақ, төрт мазхабтада оның барлығы не осы нәскидің қалың болу шартын неғыған талап еткен. Өйткені ол шындығында ол дәрет дұрыс болмаса, біз намаз дұрыс болмайды. Сол үшін сізге айтатын нәрсе, бағанағыдай қазір мысалы үшін көбін жұқа нәски киеді, қалды нәски, жаңа айтқанда нәскиге біз кие алмаймыз ғой. Сол үшін әлхамдулилла қазір жеңілдіктер бар, жаңа жұқа мәселелер бар. Сол мәселелерді киіп алсаңыз иншалла нұр үстінде нұр болады. Және бір ескерте кететін нәрсе, енді біздің жұмыс орнымыз белгілі, барлығы белгілі, намаз оқимыз әлхамдулилла, дәрет аламыз. Сол үшін сол дәреттің де жағдайын бір ойлап қойғанымыз жөн. Бір жөн. Өйткені мысалы баратын жерде жылы су мүмкіндік болса тефал алып қойып, немесе жаңағыдай дәрет алып болғаннан кейін аяқты сүртетін шашықтар, сүргілер апарып қоятын болса, бұл нұр үстіне нұр болады. Былай айтқан уақытта құлшылықты барынша толық кемел орындауға біздің тырысуымыз керек. Өйткені бұл пендеден талап етілетін амалдар иншалла. Сол үшін жаңағы талаптарға сай келмесе нәскиіңіз оған мәс тартуға болмайды. Ол нәскиге мәс тартқанмен ол біздің намазымыздың дұрыс болуына неғыл кедергісін әрине келтіреді. Сол үшін барынша жаңа айтқандай мәсіге машық тартқаныңыз жөн иншалла. Садақа қауіп қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.